Сәлем, достар! Қалайсыңдар? Эфирде үй тапсырмасы бағдарламасы. Сәлем, балақайлар, қалдарың қалай? Үй жұмысын көп беріп атырмасыңдерге, мен көмектесуге дайымын. Хабарласыңдар. Хабарласыңдар. Мұғалім, кеше ғана бізге Ақтілек есімді досымыз хабарласқан. Ол бізге есеп шығаруға көмектесесіздер ме деген. Оның есебін енді шығарып жатқан кезде уақыт бітіп қалды. Енді қазір уақытымыз көп, асықпай, дұрыстап түсіндіріп берсек қайтеді? Әрине түсіндіріп берейік. Қазір мен тақтаға жазайын. Ал, достар, барлығымыз мұқият қарайық. Бәлкім алдағы уақытта сендерге осы есеп келіп қалар. Қазір мен есептің берілгенін жазайын. Кеше біз осы жерден қателестік. Бізге Ақтілек есептің шартын осылай берген еді. Ал ол есеп кейін біз хабарласқанда былай екен дұрысы. Есептің дұрысы былай болып шықты. 120-ны 24-ке бөледі. Одан шыққанды 29, көбейту 3, азайту 80. Тең 12 деген мәнші ол керек екен. Демек, Ақтілектің өзі берілгенін дұрыс айтпапты ғой, иә? Иә. Бұл есептің... Демек, Ақтілек бізге есептің берілген дұрыс айтпағандықтан, біз бұл есептің шешімін таба алмадық. Әрине табу қиын, өйткен есептің бір саны қате болса, есеп дұрыс шықпайды. Енді біз бұл есептарға шығарып, мен Ақтілекке түсіндір жіберейін. Ақтілек мұқият тыңдап отырсаң, бұл есепте жақша қою арқылы өрнектің мәні 12 шығу керек еді. Енді Ақтілек мұқият тыңдап отыр, біз жақшаны мына жерге қойсақ, сонда кез келген жерге қоямыз ба? Иә, мәні 12 шығатында етіп, біз жақшылар таңдап алуымыз керек. Сонда бірінші жақшаны таңдап алуымыз керек, иә? Мына жерге таңдағанмен ол бәрі бірде бірінші орындалатын амал. Енді қарайық, бірінші біз жақшаның үшін орындайтын болғандықтан, бірінші көбейту, екінші азайту амалы орындалады. Үшінші Ақтілек білесің, ол біз өткен тақырыпта қайталағанбыз. Үшінші амал бөлу. Ең соңында біз төртінші амал қосу орындаймыз. Енді мына жерде көбейтетін болсақ, бізде 87 шығады. 87-ден 80-ді азайтсақ, бұл жерде бізде 7 деген мән шығады. 120-ны 24-ке бөлсек, бұл жерде бізде 5 болады. Енді біз 7 мен 5-тің қосындысы 12 болды. Есебіміздің жауабы 12 болып дұрыс шықты. Біз жақшаны дұрыс таңдадық деп айтамыз. Сандар өте көп болғандықтан есептің шешуі де, оны шығару өте қиын сияқты көрінеді. Ал енді мұғалім бізге көмектескенде өте тез әрі оңай есеп екен. Сізге көп-көп рахмет, мұғалім. Мінекей, достар, бұл есепті жазып алыңдар, қалай шығару керек екенін. Сендерге алдағы уақытта бұл есеп келіп қалса, сендер оның қалай шығару керектігін енді білесіңдер. Содан кейін, достар, естеріңе сала кетейін, бір ескертейін. Егер бізге хабарласқан кезде берілгенін, яғни есептің берілгенін, шартын бізге дұрыс айтпасаңдар, онда әрине есеп шықпайды. Жаңа ғана мұғалімімз айтып кетті ғой, егер есепте бір сан дұрыс емес болса, онда есеп шықпайды. Сондықтан да қазақ тілі болсын, математика болсын, қай пәннен де кез келген тапсырманы бізге нақты әрі дұрыс айтуға тырысыңдар. Жарай ма? Сонда біз сендерге көмектесеміз, келістік пе? Ал енді, мұғалім, бүгін біз қандай тақырып өтеміз? Бүгін біз екі таңбалы сандарды ауызша қосу және азайту амалдарымен өрнек мысалдарын шығарамыз. Мұғалім, бірақ бізге дәл қазір хабарласқан досымыз бар екен. Оның қоңырауын қабылдайық, содан кейін қоңыраудан кейін тақырыпты жалғастырамыз. Оған біздің көмегіміз керек сияқты. Алло, сәлем. Сәлем. Алло, сәлем. Кешірім, достым, сенің атың кім? Менің атым Маржан. Маржан, жасың нешеде? Менің жасым 9-да. Ал, Маржан, демек, сен үшінші сыныпта оқасың, е? Иә. Мен таптым. Ал, соған қандай тапсырма берді? Маған қазақ тілі пәнінен сабақ берді. Иә, айта ғой. Тапсырмаңды айта ғой? Қазір. Қазақ тілі пәнінен қандай тақырып болды? Иә?
Айта ғой. Бізге бүгін өрнекті қосу және азайту берілді. Сен математика пәнінен айтып тұрсың ғой, ал сен бізге қазақ тілінен берді дедің. Ендеше бұл математикадан қиналған ғой. Айта ғой. Жақсы, кез келген пәнге біз мұғалім екеміз көмектесе аламыз. Иә, математика ма, әлде қазақ тілі ме? Қай пән, Маржан? Математика. Айта ғой. Математика, иә? Жақсы, есебіңді айта ғой. Ал... Риза, тақтаға шығып жаза ғой. Иә. Кім айтсын? Мен алдымен тақтаны сүртейін. Себебі жаңа мұғаліміз бізге есеп түсіндірді. Маржан, сен жаза ғой. Риза, сен жаза ғой. Маржан бізге берілгенін айтып берсін. Қателеспей, мұқият айт. Біз тыңдап тұрмыз. Біз тыңдап тұрмыз. Бастай ғой, Маржан. Қане? Қане, Маржан? Тыңдап тұрмыз. Маржан, есептің берілгені қандай? Біз саған көмектесуге дайынбыз. Тіпті тақта да дайын тұр. Иә, Маржан, байланыста барсың ба? Маржан, бізде байланыс үзіліп кеткен сияқты. Ал мен тақтаны енді дайында бұрды қолым алып дайын тұрған кезде өкінішке орай байланыс үзіліп кетті. Бірақ, достар, телефон нөмірін мұқият теріңдер және бізбен сөйлескен кезде телефон тұтқасына жақын сөйлеп, әрине теледидардың дауысын азайтып қойыңдар. Ал мен байланыс нөмірін естеріңе сала кетейін. 95-55-77 Астана қаласының коды 71-72. Біз сендерге көмектесуге дайынбыз. Ал Жұлдыз апай, енді біз тақырыпқа көшейік. Әрине көшейік. Екі таңбалы сандарды ауызша қосу және азайту. Бұл екінші сыныптың материалы, екінші сыныпты оқитын достарымыз тыңдап отырып, өткен тақырыпты қайталап алуларыңызға болады. Иә. Ал? Бірінші бізге мұғалім тақырыпты түсіндірсін, ал одан кейін мен де қайталайым, сендерді дәптерлеріне жазып алыңдар, келістік пе? Бұл сендерге керек болады. Ал? Ал енді мұқият тыңдап отырыңыздар, балақ достарым. Қазір 16-ға. Сонымен мұқияттың дайық, достар. 16-ға біз 8-ді қосу үшін, 16-ға 8-ді қосу үшін біз ең оңай тәсілді таңдаймыз. Ол ауызша қосуға деп айтуға болады. Ол үшін біз екінші қосылғышты жіктейміз. Жіктеу дегеніміз, мысал 16-ны біз 20-ға толтыруымыз керек. Ол үшін біз 8-ді 4 пен 4-ке жіктейміз. Егер біз мына 4-ті 16-ға қоссақ, онда 20 шығады. 20-ны 4-ке қосу өте жеңіл. Ендеше біз бұны жазылу бойынша 16 қосу 4, бұны жақшаға аламыз, және сыртында қалып қойған үшінші қосылғышты қосамыз. Сонда мәні 24 оңай есеп деп қойуға болады. Өте тез есептеуге болады. Бұны бізде ауызша есептеулер деп айтады. Ал егер бізде жазбаша қосу болатын болса, онда екі таңбалы санды 28 қосу 34 дейік. Ал енді қараңыз, біз неге біз бірінің астына бірін жаздық? Екі таңбалы сандарды біз жазбаша қосқан кезде баған түрінде қосамыз. Бірлікке бірлікті қосып, бірліктің астына жазамыз, ондыққа ондықты қосып, ондықтың астына жазамыз. Осыған мұқият болыңыздар, балалар. 8 бірлікке 4 бірлікті қоссақ, 12 болады. Екісін жазамыз бір ойда. 3-ке, 2-ке, 2 ондыққа 3 ондықты қоссақ, 5 ондық ойдағы біріміз бар, сонымен 6 ондық. Бұны бізде жазбаша, екі таңбалы сандарды жазбаша қосу дейді. Ал бұл жіктеу арқылы қосуды бізде ауызша қосу дейді. Балақайлар, енді сіздерге түсінікті болды ма? Иә. Түсінікті деп ойлаймын. Мұғаліміз бізге барлығын түсіндіріп берді. Ал сендер осыны жазып алыңдар, алдағы уақытта сендерге керек болады. Ал мұғалім, сізге көп-көп рахмет. Енді біз екі таңбалы сандарды ауызша және жазбаша қалай есептеу керектігін білеміз, иә? Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен. Қоңырауды қабылдайық, одан кейін әрі қарай тақырыбымызға қайтадан ораламыз. Алло, сәлем. Сәлем. Кеш жарық. Есімің кім, айта ғой? Менің есімім Аяулым.
Аяу. Аяулым жасын нешеде? Менің жасым 8-де. Демек, сен 2-ші сыныпта оқисың ба? Жоқ, 3-ші сыныпта оқисың. 3-ші сыныпта, я? Ал қандай тапсырма берілді? Бізге математика кәрінен тапсырма берілді. Тапсырмаңды енді мұқият бізге айтып берсең. Yeah. Қателеспе, мұқият бол, е? Иә. Yeah. 9 көбейтілген 2 және де 5. Ал мен... Риза, тақтаға жаза ғой. Әйтпесе, достарымыз түсінбей қалуы мүмкін. 9 көбейтілген 2. Қазір тақтаны өшіріп алайын. Достарымызға түсінікті болу үшін тақтаға жазғаным дұрыс болар. Ал енді айта ғой. Қалай деді? 9 көбейту 2. 9 көбейту. 9 көбейту 2. Көбейту 5. Көбейту 5. Сосын? Осы есепті қолайлы тәсілмен қалай шығарады? Қазір тегінді қойып қойын. Сонымен мұғалім бұл есепті қолайлы тәсілмен есептеу керек. Ал тура жаңағы біздің өткен тақырымызға ұқсайды екен, е? Дұрыс айтасың, әрине. Ал енді, мұғалім, өзіңіз түсіндіріп беріңізші. Мұғалім, қалай есептейміз? Сіз айтып тұрыңыз, ал мен жазып отырайын, е? Енді қараңыз, неге 9 көбейту көбейткіштердің орны ауысқанмен көбейтіндінің мәні өзгермейді дейтін заңдылық бар. Бұл жерде қай көбейткішті бірінші көбейтсең де, ешқандай мәні өзгермейді. Ендеше бұл жерде ең тиімді тәсіл 2 мен 5-ті көбейтіп 10 болады. 10-ды 9-ға көбейткен ең тиімді жол деп айтуға болады. 10. Бұл жерде 2 мен 5-тің көбейтінсі 10 болады. Жақша қалуға болады 2 мен 5-ті. Ал 9-ды 10-ға көбейткенде мәні 90 болады. Міне, бұны достарымыз өте оңай есептейді. Ал түсінікті ме? Достар, бұны сендер жазып алыңдар. Ал тағы қандай есеп берді? Айта ғой. 3 көбейтілген 125. Қазір 13. Тағы бір мысал шығарайық. 13 көбейтілген? Жоқ, 3 көбейтілген. 3 көбейтілген 5. Қазір. Өшіп сәне онда. 3 көбейтілген неше? 5. 125 па? Қазір. 3 көбейтілген 125. Ары қарай? Көбейту 8. Көбейту 8. Міне есеп қиындады. Енді мұғалімнің көмегіне жүгінеміз. Әйтпесе қиын болады. Ал мұғалім көмектесіп жіберіңізші. Бұл 3-ші кластың есебі болғандықтан көптаңбалы сандарды бір таңбалы санға көбейту. Бұл жерде ең алдымен 125-ті 8-ге көбейткеніміз тиімді болады. Жақша қаламыз. Демек бағанағыдай жақша қаламыз. Бұны бағанмен есептейміз. Бағанмен. Қазір есептейік, иә? 125-ті 8-ге көбейтеміз. Сонда мұнда 40, иә? 4-ті ойда. Ал 2008-ді көбейткенде 16, және мына жерде тағы 0 болады, 20, және 8, 2, 10. Қараңдар, қандай көп сан шықты, 1000. Ал енді мына жерге 1000-ді жазамыз. Ал ары қарай өте оңай, 1000-ді 3-ке көбейткенде 3000. Мінекей, шынымен өте оңай екен, иә? Ең оңай тәсіліміз. Мінекей, енді біз осы есептің оңай тәсілін білеміз. Достар, осы мысалға қарап, сендер қалған есептеріңді шығара аласыңдар. Ең бастысы, біз көрсеткен мысалдарға қарап, басқа есептер шығарсаңдар, түсініп алуларың керек. Сонда барлығы оңай. Ал есебіңді жазып ал. Жаздың ба? Аяулым, барлығы түсінікті ғой, иә? Иә, түсінікті. Ары қарай өзің шығарып кетесің деп ойлаймын мен, аяулым. Солай ма? Егер сұрағың болса, бізге тағы да хабарлас. Әзірге сау бол. Ал достар, бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Біздің байланыс нөміріміз 95-55-77, Астана қаласының коды 71-72. Ал арнамызға енді ғана қосылған достарымыз болса, онда естеріңе сала кетейін. Бүгін біз үй тапсырмасы бағдарламасында Жұлдыз мұғалім екеуміз 2 таңбалы сандарды ауызша және жазбаша тәсілмен, жазбаша қосу мен азайту тәсілдерін үйреніп отырмыз. Ал
дәл қазір осы тақырып түсіндерге түсініксіз болып қалса, онда дәл қазір әрине хабарласыңдар. Біз мұғалім екеміз сендердің кез келген сұрақтарыңа жауап беруге дайынбыз. Енді мұғалім, арқарай жалғастырайық, е? Енді біз жаңа қосуды түсіндірдік. Енді мен сіздерге азайтуды қалай істеуге болатын түсіндіргім келді. Иә, азайтуды қалай есептейміз? Достарымыз осы сұрақты мазалайды деп ойлаймын. Ал ендеше азайтуды қалай есептейміз? Қазір соны мұғаліміз бізге түсіндіріп береді. Достар, жаңа балалар, жаңа біз сіздермен екі таңбалы сандарды ауызша және жазбаша қалай қосудың жолдарын түсіндірдім. Енді мен сіздерге екі таңбалы сандарды қалай ауызша және жазбаша азайту жолдарын көрсеткім келіп тұр. Бәріміз мұқият тыңдайық. 50 азайту 2 десек. Сонда бұны біз ауызша есептеуге болады. 50-ді азайту үшін біз бұл жерде енді біз 50-ді жіктейміз. 50-ді жіктейміз. 50-ді 40 пен 10-ға жіктейміз. Ары қарай. 50 мен 40-ға жіктейміз. 50-ді 40 пен 10-ға жіктейміз. Енді 40-ға қосамыз 10 мен 2-нің айырмасын. Бірінші жақшаның үш орында алады. 10-нан 2-ні азайтсақ 8, 8-ді 40-ға қосақ 48. Бұл азайту амалының екі таңбалы сандардың ауызша тәсілі. Ал егер біз жазбаша тәсілге келетін болсақ, мысалы 43-тен азайтамыз 18-ді. 43-тен 18-ді азайту үшін бұны біз жазбаша тәсілмен есептейміз. Өйткені бұл күрделірек. Енді қарайық, 13-ті бірліктен бірлікті азайтамыз, 10-дықтан 10-дықты азайтамыз. Ал бізде бірлігіміз 3 бірліктен 8 бірлікті азайталмайтын болғандықтан, біз алдыңғы 10-дықтан 1 10-дық көмекке келеді. Көмекке береміз. 13 болады, 13-тен 8-ді алсақ 5. Жаңа 4 10-дықтың 1 10-дығы 3-ке көмекке кеткен, мына жерде 3 10-дық қалды. 3 10-дықтан 1-ді алсақ 2 болады. Сонда біздің есебіміздің мәні 43 пен 18-дің айырмасы 25 деп айтамыз. Не осылай? Түсінікті болды деп ойлаймын. Я барлығын түсініп алдық. Енді біз екі таңбалы сандарды ауызша және жазбаша қосу мен азайту тәсілдерін жақсы білеміз. Сендер осы тақтада көрсетілген мысалдарды жазып алыңдар және қайталап жүріп, осыған ұқсас есептер келсе, енді қалай шығару керектігін білесіңдер. Ал дәл қазір бізге хабарласқан досымыз бар екен, оған қандай көмек керек екен? Қазір өзінен сұрайық. Сәлем, достар. Алло. Сәлем. Есімің кім? Гүлдана. Гүлдана, ал жасың нешеде? Менің жасым 11. Қандай тапсырма берді сізге? Қай пәннен қиналып отырсың? Математика пәнінен. Айта ғой, тапсырмаңды мұқият бол, е? Менде жылдамдық 65 км. Бізде жаза ғой, тақтаға жазайын, е? 6. Есебіңді мұқият қателеспе айт, е? Айта ғой, бастаймыз. Уақыт сақ. Уақыт, е? Уақыты. Уақытты әріппен белгіленеді. Уақыты неше дейсің? Үш сағат. Үш сағат. Үш сағат. Ары қарай. Бұл тайтырымыз. Тезірек уақытымыз. Тезе дейік. Біздің уақытымыз шектеулі. Гүлдана, тезірек айта ғой. Жылдамдығы 65 метр. Жылдамдығы? Жылдамдығы? Вы деген әріппен білмейді? 65 километр сағат, е? Иә. Ары қарай? Ары қарай. Қалай дейсің? Қашықтық белгісіз. Қашықтықтар. Қашықтық белгісіз. Қашықтық бізде әрине әріппен белгіленеді. Ал енді мұғалім, бұны қалай есептейміз? Біз қашықтық тау формуласын білеміз. С тең болады Б көбейту Т. Иә, мұғалім, сіз бізге көрсетіп жүрсеңіз, е? Қазір мен түсінбей тұрмын. С тең Б көбейту Т. Бұл біздің формула. Формулаға қоя салуға болады. С тең 65 км сағат көбейту 3 тең болады. Сағатқа көбейтеміз. Так. 195 километр.
Ендеше сенің есебіңнің жауабы қашықтық 195 километр болады. Жазып алуыңа болады. Демек, бұл есепті шығару үшін ең алдымен әрине осы формуланы білу керек, иә? Әрине формуласы шығады. Иә, достар, бізге берілген уақыт өкінішке орай бітіп қалды, аяқталып қалды. Бірақ бүгін бізге хабарласқан достарымыздың барлығына апайымыз екеуміз көмектестік. Ал ертең үй тапсырмасы бағдарламасында қайта кездескенше сау болыңдар.